жүрегімнің түбіне терең бойла. Абай, керені уақылда әзілге орын жоқ. Шекспир, бас асауға жез нокта. Әуезов, елде жоқ рух, ақын сөзіне қайдан келсін. Байтұрсынұлы. Ол адамзатқа ортақ ақын. Я, шығармаларын поляк тілінде жазды. Беларусь жерінде туып, Литвада білім алды. Кейін Франция жерінде туған ақынды осы аталған елдің барлығы өзінің ұлттық мақтанышы санайды. Оның үстіне ол уақыттағы шекарасыздықтары қазірге мүлде мұқсамайтын. Сонымен адам ақында айтқанда, біз оны поляк халқының ұлттық мақтанышы дейтініміз бар. Адам Бернард Мискевич. 1798 жылы 24 желтоқсанда дүниеге келген. Ал туған жерін айтарда тілі байланады. Ол туған Новогрудок уезіне қарасты Заося аймағы қазір Белоруссияның жерінде. Ал адам туған уақытта бұл аймақ Литваның мекені саналатын. Сондықтан оның өлеңдерінде «Литва менің отаным» деген тіркестер көп ұшырасады. О, Литва мекенім, қашан көреді екенмін. Күш беретін киемең шалғай жүріп өзіңе, ек артам сүйенем. Сүйем сені алыбым, құм басқанда жігерді, жұлып алып жаныдың, қадіріңді тейтімдей, жүрек болып таныдым. Поляктар адамды өз әдебиетінің романтизмін қалыптастырған үлкен үштіктің біріне жатқызады. Ал Беларус әдебиеті жаңа дәуір әдебиетінің басында Мискевич тұрды есептейді. Бәрі былай басталған. Ақынның әкесі заңгер еді. Адамнан басқа отбасында тағы 4 ұл өсіп келе жатқан. Қорғаушы қызметін атқарған әке алып Ресейдің алдында өз дворян титулын қорғай алмады. Ақынның әкесі мен шешесі де шляхталық отбасыдан шыққан ақсүйек адамдар болған. Алайда Ресей патшалығы өзіне қосып алған ұлттардың арғы тегін мойындап, оларға бекзадалық титул беруге асыққан жоқ. Бұл жағдай бала Мискевичтің көңіліне мәңгілік құса боп жармасты. Поляктар мен беларустар және литвалықтардың мұңы мен қайғысы бір еді. Империяға жұтылған құндылықтар, империя жоққа шығарған мән. Кеше ғана жерің, ата тегің, салт санаң бар еді. Ал қазір сен ешкім емессің. Маңайында осындай оқиға орын алып жатқанда, әрине, адам ерте есейді. Әріп танып, оқи алатын сәттен бастап, қаламға қарманып, қағазға сұр төгетін боп алды. Зерек бала Виліндегі университетке түседі. 19 жасындақ, 1817 жылы Филомата деген атпен студенттердің құпия саяси қоғамдық ұйымын құрып, соған жетекші болады. Ол өзінің курстастарына сол кездің өзінде басқарудың ең әділетті әрі тура жолы конституциялық билік деп айтып отыратын. Филоматалықтар салт санамыз бен тіліміздің өлуіне жол бермейміз деген ұранмен мәжіліс құратын. Әрине бұл қоғамға көрінгенді қабылдаған жоқ. Сенімді әрі сыннан өткен студент қана филомат бола алатын. Бұл ұйымның студенттері сондай бауырмал болған. Адам Марилла Верещакамен танысып, оған арналған өлеңдерін жаза бастаған кезде де филоматтықтар ақынның болашағына қатты алаңдайды. Себебі ақын жүрегін жаралаған сұлудың атастырылып қойғанын жақсы білетін. Қалтасы жұққа студентке бай помещик жалғыз қызын ұзатпайтына адамның достарына әбден түсініктеді ғой. Бірақ білімге құштар әрі ақын студентке Марилланы тыңдаған ұнайтын. Бұл сұлу ұлттық аңыздарды жақсы білетін. Университетті бітірген соң адам Каунас қаласына мұғалім болады. Екі жастың арасын хат қана жалғап тұрады, бірақ Марилла атастырылған жігітке тұрмысқа шығады. Бұл жаңалық ақынға үлкен соққы боп тиеді, бірақ әдебиет тұрғысынан баға берер болсақ, адамның шабытты жылдары басталды деуге болатындай. Елестеп қайтесің, көрінбе. Шықпашы көңілімнің төріне, жүрегім көндіккен сияқты, есім еш көнбейді жеруге. 1818 жылы Белең газетіне «Қалағысы» деген өлеңі басылады.
Осы сәттен бастап ақ әдеби орта оның болашағынан үлкен үміт күтеді. Тіпті осы оқиғаның ізін суытпай ақын Юзеф Завадский 1822 жылы адамның тұңғыш кітабын шығарып береді. Таң ғажайып елестер, қарғыс атқан қалалар деген атпен жазылған балладалар оқырманды бей жай қалдырмады. Осы оқиғадан кейін іле шала атақты «Живилия» поэмасы жазылады. Симон Даукантас поэманы литва тіліне аударады. Көркемдік бояуы қанық, ал идеясы патшалық Ресейдің құрамына кіріп кетіп, азаттық аңсаумен күнелтіп жатқан елдердің көкейіндегін дөп басқан поэма дереу басқа тілдерге аударыла бастайды. Жалындап тұрған жас ақын бірден келесі еңбекті жазуға отырады. «Гражина» және «Бабалар» поэмасын аяқтайды. Ол поэтикалық оқиғаларды өлеңмен өрудің хас шеберіне айналады. Сыншылар әдебиетте поэма роман жанры пайда болды. Адам ақын жаңалық алып келді деп таң қалысты. Өз отанымның бақыт үшін мен басымдағы бағымды тәрк етуге дайынмын. Николай Новосильцев құпия кеңесші болған. 1823 жылы осы тыңшы Николай адамды соттауға арналған деректер жинақтады. Бұл Еуропадағы ауқымды саяси оқиға. Себебі сот көзінде баяғы құпия ұйымның 108 мүшесінен жауап алынды. Барлығы Вилен университетінің бұрынғы студенттері. Оларға төңкөріс жасауға дайындалып, сол үшін ұйым құрған деген айып тағылды. 1824 жылдың сәуір айында адам түрмеден үй қамаққа жіберіледі. Қазан айында Ресейге жер аударылып, Петербордан бірақ шығады. Мискевичтің Петербордағы жылдары шығармашылық үшін жемісті болды. Князь Петр Андреевич Вяземский мен де осы кезде танысады. Ақын дос кейін адамның қырым санаттерін аударады. Ең бастысы сол ғасыр поэзиясының данышпаны Пушкинмен танысудың реті келеді. Мискевич пен Пушкинді құрдас деуге болады. Адамның бір жасқа ғана үлкендігі бар. Қос ақынның бір-біріне деген ықыласы ерекше болған. Александр Сергеевич Пушкин адамның балладаларын орыс тіліне аударған. Ал Мискевич болса, Пушкин орыс әдебиетіндегі үлкен құбылыс деген еңбекті 1837 жылы жазып шыққан. Евгений Онегинді ерекше бағалаған. Көктен шабыт алады ғой ол сірә, өмірге де көз салады биіктен. Пушкин. Өз таңданысын адам да жасырмаған, поэзия данышпанына таңырқана отырып, оны жалындаған отқа, жай өт емес, киелі алауға теңеген. Антонина Оденс деген досына хат жазғанда Пушкин туралы былай деп тебіренеді. Ол туралы саған асықпай отырып жазамын. Ең бастысы, оны мен таныспын және біз жиі кездесіп тұрамыз. Ол өте көп оқыған, жақсы оқыған, жаңа әдебиетті жақсы біледі. Және оның поэзия туралы түсінігі бұлақ суындай, тап-таза, әрі биік. Адамның 1828 жылы Конрад Валенрод деген поэмасы шығады. Ол литвалықтардың пруссықтармен қарсыласқан даңқты дәуіріне арналған шығарма еді. Валенрод батырдың ерлік болмысын өлеңмен әспеттеген дастан дүниеге келгенде адамның ақындық екпінінен біраз ақын қаймыққанды. Тіпті ақын Василий Жуковский осы поэма шыққанда Пушкинге бұлай десе керек. Бауырым, мына бала сенің аузыңа құм құяды. Василий Жуковский. Пушкиннен сөз артылушы еді. Жуковскийді тұқырта, Мискевичті биіктете отырып, бұлай жауап қайрады. Қателестің. Ол менің аузымда жапқалы қай заман? Пушкин. Өз замандастары адамның талантын тез мойындады. Оны Пушкин, Байрон, Гейнелермен қатар қоятын. Есесіне ақынның өмірі оңай болған жоқ. Оны үнемі торуылдап жүретін. Осыны сезген ақын қаламдастарына менің көлеңкем көп деп қалжыңдайды. Ресей жері ақын үшін айдаудағы күндер елесі ғана емес.
талай дос тапқан әдеби ортасы. Бірақ 1828 жылы ол жаңа достарымен қоштасады. Оны Одессадағы лицейге мұғалім болуға жібереді. Бұл жерде ол Каролина Сабанскаямен танысады. Ол француз патшайымының шөбересет. Ұлты поляк қыз адаммен тез тіл табысып кетеді. Бірақ екеуінің кездесуі кездейсоқ емес еді. Бұл құпия полицияның үлкен жоспары болатын. Екеуі Қырымға саяхаттайды. Алайда бұлармен бірге тергеушілер де жолға шыққан. Ақыры адам аяғын аңдап басу керек екенін түсініп қояды. О жастық шақ, мен самғайын, бер қанат, аяулым мен аярларға тең қарап, жер бетіне орнатайын жұмақты, ұмсынайын, ұмыттырмай мұратты. Жалыныма кім бар мұнда таңғалар? Жансыз және жүрексіз хәм қаңқалар, мен бұл жерден ұшып кеткім келеді, ізгілікке күл адамзат таңғалар. Адам мискейвеш, жастық шаққа арнау. 1829 жылы адам Еуропаға кетуге мәжбір болады. Патшалық билігіне осы шешім дұрыс болатын. Әдеби ортада ықпалды тұлғаға айналып үлгерген ақын оларға тым қауіптеді. Биліктің болжамы дұрыс келді. 1831 жылғы ұлт азаттық көтеріліске адам қатыса алмады. Себебі ол тым шалғайда жүрген. Елге өтудің еш реті жоқ. Барлық жолдар жабылған. Енді ақын өткір мақалалар жазып, университетте сабақ беруге көшті. Бірақ әлгі өткір мақалалардағы саяси көзқарастарына тыжырына қараған француз билігі оны жұмыстан шеттетті. Күндер өтер, қанат қағып жыл көшер, табытымды тағы тастап көрдегі, кездегелер досың дескап тілдесер, көктен түсіп, оятарда сен мені. Адам Мискевич. 1834 жылы Ресей империясының цензуралық басқармасы поляк ақынының шығармаларын оқуға, таратуға тыйым салады. Шығармашылық еңбекті тарату былай тұрсын, сол кездегі басылым беттері адамның аты жөнін көрсетуден қорқатын деңгейге дейін түсіп кетеді. Ақынның өзге елде басылған еңбектерін елге кіргізу контрабандамен айналысумен бір дейді. Өйткені осы кезде атақты Пантадеуш поэмасы шыққан. Бұл еңбек қазір поляк халқының эпопеялық мұрасы болып саналады. Тарихи романның дәстүрін сақтай отырып, өлеңмен үлкен шығарма тудырған қалам иесі өз әдебиетінде теңдесі жоқ ұлттық поэма жазып шықты. Лиризм мен пафос, ирония мен реализмді қатар ала отырып, осындай дүние жазып шыққан ақынға қаламгерлер ықыласының бөлекше болатын жөні бар. Көктемгі сулар мұздардың бұзып талайын, жарық сәуле жүр, түнекпен түнгі күресіп, армысың арда азаттығымның арайы, құтқарар күнде соңынан жетер ілесіп. Адамның өлеңдеріне Мария Шиманская музыка жазған. Атақты сазгерді ақын құдіретті музыканың сүйкімді падишасы деп атаған. Осы Шиманскаяның қызы Целина Мискевичке жар болады. Екеуі 6 бала сүйеді. Үйленген соң адам өлең жазбапты. Университетте сабақ береді. 1855 жылдың наурыз айында Целина көз жұмды. Балаларын таныстарына табыстап, ақын жолға шығады. Адамның әу бастағы мұраты есіңізде ме? Адам ақынның арманы славян халықтарын бір тудың астына біріктіру еді. Сондықтан ол Ресей империясының құлдырауын, құлауын қалады. Тіпті 1855 жылы әлгі айтқан империяға қарсы шығу үшін ол Стамбул жеріне аттанады. Бірақ сол жылдың күзінде ақын өзіне тырысқақ ауруын жұқтырып алып, бақилық болады.